Армыстар ардактагы айын кайырлы күн, кадырлы телекөрүмөндөр, эфирде сырласайык бағдарламасы және нің бүгінгі жүргізушісі мен Күнсұлу Тұрғынбек қызы патша көңілді көрерменге қызмет етуге әзірмін. Бүгін күн сейсенбі, сейсенбі күн әрбір бастаған бастамаларың сәттілік серік болып, бәрі оңынан болсын дейміз. Шаттығы шалқып, бақыты тасыған, қарты сыйлы қаймағы бұзылмаған қазыналы отбасын болса деп. Сол отбасында салихалы перзент болса деп армандайтын атана, армандамайтын атана кемде кем шығар. Ал енді сол арманыңызға жетудің жолында сіз ұрпағыңызға қандай тәрбие берудесіз? Қадырлы қазақ отбасы, қадырлы аяулы ата-аналар. Балаңызға қандай тәрбие берудесіздер? Осы хақында біз бүгін сіздерменен бір сағат уақыт көлемінде емін-еркін ашық сұхбат жүргізетін боламыз. Ал бүгінгі сұхбатқа келіп отырған өзіміздің сүйікті меймандарымызбен таныстыруға рұқсат етіңіздер. Ол әрине бірден біз осы қанша уақыт болды қолымызға түсіре алмай жүрген әпкеміз Бағдат Самединова. Бүгін бізге уақыт тауып келіп отырғаныңызға қазақ отбасына айтар насихат, ақыл кеңестеріңіз үшін алдын ала рахметімізді айтып қояйық енді. Рахмет. Және де бала және отбасы психологы Раушан Дәулетқызы. Қош көрдіңіз сіздерді. Қош келдіңіздер, көңіл күйлеріңіз қалай? Керемет. Жақсы. Өте жақсы, бәрекелді. Жақсы болатындай жаңа экранның алдына дейбізде Бағдат әпкеміз езу тартар жасап берді. Қалай жақсы болмасын, жалпы енді оның бәрі жақсы ғой, бірақ енді мына бала тәрбиесіне келген кезде, бала тәрбиесі дегеніміз ел болам десең бесігіңді түзе дейді. Тәрбие бесіктен басталады дейді, тал бесіктен басталады деп жатады. Расында қазіргі таңда қазақ отбасында бала тәрбиесіне ыждахаттылық пен көңіл бөлмесе, ол ұлттың болашағы сол үйде тәрбиеленіп жатқан балаға тікелей қатысы бар екені ақиқат. Өйткені сол баланың тәрбиесі, сол баланың болашағы қандай болса, ол бүткіл ұлтты құрайтыны. Ұлт тәрбиесінің, ұлт ұрпағының ұрығары болуы, ұлт ұрпағының саналы болуы, ұлт ұрпағының білімді, дамыған мемлекеттердің алға шығаратын, озық мемлекеттердің алдына шығаратын білімді, намысты, жігерлі, қайратты, кешегі Мағжан атамыз жырлап кеткен арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты деген балаларды тәрбиелеу хақында не айта аламыз қазаққа? Өзіңіз бастасаңыз. Ал енді біріншіден қайырлы күн, құрметті көрермендеріміз. Тәлім тәрбиесін көріп, сырласайық бағдарламасына қарап, расында да сырласқанымыз дұрыс болар. Енді ол жалпы менің ғана ойым болмасын, жалпы жұрттың ойы болсын, болашақ ұрпағымыз қандай болады деген. Бәріміз осы бар ана армандайтыны балам жақсы болса екен, өнегелі болса екен, тәртіпті болса екен деп армандайды. Енді менің өзім екі қыз тәрбиелеп отқаным кейін қыз баланың тәрбиесі деген ұл балаға қарағанда ойлайым, мен енді өзім ойлайым солай деп, былай қиынырақ шығар деп. Қыз балаға қырық үйден тыю деп айтады ғой. Соған қарағанда қыз баланың жүгі ауыр. Осы елдің болашағы сол ананың қолында емес пе? Ананың қолында. Сондықтан қыз балалар тәрбиелі болса, қолдарынан бәр іс келетін болса, болмысы санасы дүзу болатын болса, ол үйдің, ол отбасының адамдары да, болашақ ұрпағы да жақсы болады деген ойдамын енді. Сол ниетпен өзім талай әйтеуір осындай сұхбаттарға қатысып жүреміз, өз ойымды білдіріп жүрем. Енді қыз баланы тіпті біздің өзімнің кезімде мысалы бізді өзі қатал ұстады енді. Қатал ұстады. Иә, бізде сол қатты ұстағанның қаншалықты пайдасы тиді сізге? Қатал ұстаған дегені енді артық әлгі ыржаң күлкі бізде онша бола бермейтін. Сонан кейін көшеде жүріп айқайлап біз күлмейтінбіз. Үлкендер келе жатса тіпті алдынан өткізбеу, қалай дейді, өтпеуге тырысатынбыз. Кесіп өтпе алдын. Болмаса үлкен сөйлеп тұрған кезде оның сөзін бөлме дейтін. Сондай тәрбиені көрдік. Қыз балаға қырық үйден тыю, үйдегі шаруаның бәрін қыз бала жұмыс атқаруың керек, білуің керек. Тіпті тамақ істеу, сиыр сауу, біздің енді ауылды өстім ғой, нан көметінбіз табанан.
Сон білмесең, енді білмеймін, онда қандай хозяйка боласың сен дейтін ғой. Сол сонан кейін тамақтың түр-түрін білуге, болмаса үйді жинау, тіпті үйді жинап жатқанымызда әлгі баяғыдағыдай төсекті жинаймыз ғой, соғында қыры білініп тұру керек болатын ғой. Ал енді мына болпыратып қалай біз солай жинайсақ не мынау? Әлгі немене деп айтады? Тәрбиесіз демейді, қалай дейді? Жай еріншек біреулердің әшейін олақ біреулердің бүйтіп жинай саған жүгі сияқты қылмай кәдімгі қыпысық тәрбиелі баланың жинаған жүгіндей болып тұрсын деп кәдімгі бізге ылғи да ескертіп жасап отыратын. Сол айтқандай қазіргі балаларға айтарым менің ылғи да құлағына құя беру керек екен сол. Қазір енді сол кезде мүмкін түсінбеген болармыз. Сол кезде біз әжемізге күлкілеп, мазақтап кеткенде болармыз. Тіпті намаз оқып атса, жүгіріп келіп, мойнына мініп алатын біз әлгі үндеуге болмайды, сөйлеуге болмайды. Бізбен бірге бүйтіп жататын ғой. Сонан кейін ақырын қасына таяқ қойып қоятын болды. Егер де тағы да сөйтіп не қылатсақ, ақырын бүйтіп таяқ талып жіберіп отыратын. Тиіспе маған деген сияқты. Соны түсінбейміз ғой енді. Баламыз ғой сол, сол кезге қазір өкінемін де. Талай ақыл сөздерін, дана сөздерін ылғи да айтып отыратын ғой. Сол кезде біріне былай қарасақ, біріне жай ғана қарап, былай күліп қарап, кейбірді ойынға айналдырып жіберіп сөйтіп жататынбыз. Қазір енді апамдар кетіп қалды енді ол әжелеріміз. Енді сол кезде қазір ойлаймын, түу, сол кезде дұрыстап тыңдап алмаған екен. Деген сияқты. Осы сол кезде айтқан сөздерінің бәрі керемет даналық екен ғой мұның бәрі деп қазір. Апам қазір жиі айтам, апам сүтіп айтушы еді, апам осылай деуші еді, апам былай істеуші еді, былай істеуші еді деген сияқты әңгімені көп айтам. Әсіресе өзімнің екі қызыма. Олар да қазір сол әңгімені ақырын, апамыз сүйтіп еді ғой дегендей, соны әңгімені айтып отырады. Сол құлағына құя беру керек деп ойлаймын. Бірін тыңдаса бірін, жүз сөз сөйлесің соның ішіндегі 4-5-еуі теге қалады деп ойлаймын, солардың миында, ойында. Сондықтан айта беру керек, айта беру керек. Тәрбиенің басы сол ғой деп ойлаймын өз. Күнделікті дастархан басында отырғанда, тіпті қасықты қалай ұстауына дейін кейбірді айтып жатамыз, әй, қалай бос солай ұстама. Тәрбиелі болып, кәдімгі өзіңе ыңғайлы қылып, ықшамды қылып, аузыңды қатты ашпа дегенге дейін айтатын ғой біз. Раушан ханым, енді осы күні бала тәрбиесімен көптеген отбасыларға, ата-аналарға ақыл кеңесіңізді беріп жүрсіз. Жалпы енді қанаттыға қақтырмай, тұмсықтыға шоқтырмай өсіріп жатқан әрбір ата-ана үйінде баласы әйтеуір қатарынан қалмай киімін кигізсем, ішкізсем, жегізсем дегеннен басқа тәрбиеге көңіл бөлмей жатқан секілді осы хақында. Қайырлы күн барлықтарыңызға, сырласайық бағдарламасында барлық ұжымға, бүкіл Қазақстан еліне Бағдат апайдың артынан келіп, мен де қыз өсіріп отырған 4 баланың анасымын, 4 балалы анамын. Бұл тақырыпта қазіргі таңда ең актуалды тақырыптардың бірі болып жатыр. Балаларда біздің негізінде қазір заман дамыған сайын барлық нәрсе бар. Бұрын менің дәжем айтатын, жаның аман болса, бәрін базардан сатып аласың дейтін де. Сол сөздің артында үлкен мән, мағына жатыр екен, түбін түсініп қарасам. Енді менің айтып жүрген қазіргі бүкіл жаңа қоғамға, ата-аналарға айтып жүрген басты мақсатым бұл рухани құндылық деп айтатын едім. Мына материальный өмірден жаңа баланың киім кешегі, сыртқы әлемге жаңа жылтыр нәрселер көп та, қазір қызығатын нәрселер өте көп, бірақ ол жерде баланс тұру керек. Екінші жақта баланың рухани әлемі. Рухани әлемге не кіреді? Бұл деген жаңағы Бағдат апай айтып кеткендей, үлкеннің алдын кеспе, адамдарға жылы сөйле, көмек бер, жаңағы құндылықтар, көбінесе құндылықтар кіреді, өтірік айтпа, мақтанба, жаңағы артық өзің шекараның алыс кетпе деген. Енді бұны ата-аналарға мен көбінесе өзімнің тәлім тәрбиемде бір арнайы бір психологияның, бір Еуропаның, Россияның білімін әкеп бұл жаққа құйған жоқпын. Өзіміздің қазақтың керемет ғалымдары бар. Қазір енді қисса десек басқа жаққа алып кетеді. Енді мен оны құндылық деп ауыстырдым. Жай ғана бір ғана тақырыпты алатын болсақ, Ұлықпанның баласына айтқан өсиеті бар. Сол өсиетте жаңағы Ұлықпанның шәкірттермен сөйлескені бар. Сол кезде шәкірттер жаңа Ұлықпанға айтады: «Ұлықпан мырза, сіз әдепті болып кетіпсіз,
Бұрын әдепсіз едіңіз, бұның бәрін қайдан үйрендіңіз дегенде, балаларым, шәкірттерім, өтірікшінің қасында жүріп, одан бойымды алшақ ұстадым. Мақтаншақтың жанында жүріп, өзінің дамбалын өзі кірлетті дейді. Тағы да жаңағы ұятсыздың қасында жүріп едім, өзінің орнына өзі кіріп кетті дейді. Осының барлығын ұстана отырып, бұның барлығы менің ар-ұятыма тиді де, бір мезетте әдепті болуға көштім дейді. Енді мен осы тақырыпты ашып балаларға айтқан кезде, өзі балалар құндылықты көкейіне құя бастайды. Сондықтан бұл жерде материалдық өмірден қарағанда жаңағы адами тұрғыда адамгершілік ұят деген нәрсе, осындай рухани құндылықтар көтеріледі. Мәселесіне тіркелетін мынадай бір не бар екен да, осы күні дейді дүниеге жаңа келген сәбидің бір дүниеден ұялып тұрған қасиеті, қазір балалар ұят деген ұлы қасиеттен ада болып дүниеге келіп жатыр деген бір қағида бар. Бар. Жалпы сіз қалай ойлайсыз, Бағдат әпке, мынау бала салих дүниеге перзент келу үшін әуелі атам қазақ неден бастаған? Ол сол бала дүниеге келетін алтын құрсақты ананы іздеуден басталған. Осы күні балаң дұрыс тәрбие алу үшін, балаң өмірден өз орнын табу үшін жарды қалай таңдау керек? Осы хақында айтып кетсеңіз. Енді қазақтың философиясы, қазақтың философиясында басқа ұлттан мен көрген жоқпын. Естімейміз де. Енді қазақ дана халық негізі. Әрбір сөзі қазір сонша, апаларымыз қайдан алып отыр оның бәрін, сол бабаларынан қалған өсиеттер ғой соның бәрі. Ал енді қыз өссе елдің көркі деп бір қазір мына заманда айтып жатырмыз. Ал енді қыз екі елді жалғастырушы. Сондықтан ол елге барғанда өзінің жаңа қай отбасында өскенін, қандай тәрбие алғанын көрсетеді. Сондықтан жаңағы 40 үйден тыю деп бекер айтылмаған. Сондықтан ылғи да қыз баланы дұрыс тәрбиелей білген. Біздің не үшін тәрбиелейміз? Анау ертеңгі сенің барар жерің басқа жер. Сол жерге барып сен анау оқыш әлгі жақсы 40 үйден тыю керек десем, күннің өзінен жаңағы қорғау керек. Соны барған жеріңде жаңағы өрескел мінездеріңді көрсетіп жүрсең, ол деген енді сенің ғана емес, мынау артта алған сенің ағайын, туысың, жұртың, ата-анаң, осылардың бәріне сөз тиеді деп. Сонда бізге де сол кішкентай кезімізде айтатын, мен тәтем атаңа нәлет келтірме деп ылғи сөйтіп айтатын. Барған жеріңде демейтін, енді былай жүрген жеріңде, отырған жеріңде, басқа ортада жүргеніңді сен өзіңе артыңа, мына артыңдағын ойла, жаман сөз келтірме деп, мына көргенсіздің тәрбие берген екен, көргенсіздер деп айтпасын деген сияқты. Сонда ылғида миымда жүретін да, енді расында неге үйтіп айтады деп, сонда расында екен ғой, егер де сен өрескел мінез көрсетсең, қай отбасында өскен, мынау қандай тәрбие көрген дейді. Бәленің бәрі сол неден басталып тұр ғой, енді тәрбиеден. Солай мысалы қыз бала өнегелі болса, жаңағы құрсағында жатқаннан айтып атсың, жаңа бала неге бірден сондай болып туады? Ондай болып тумайды ғой енді. Мынау ананы аяғы ауырлай бастағаннан бастап, оған құрсақ көтереді ғой енді, содан бастап оған ашулануға болмайды. Таза жүру керек, шашыңды әлгі кеспе, әйтеуір сондай ырымдарының бәрін айтып отыратын ғой. Ал енді сол ырымдардың бәріне былай ақырын былай көз жіберіп қарасаң, ой салып, расында соның бәрі дұрыс екен. Бала соның бәрін қазірше өзінше сенің балаңды сипап отыр, жақсы сөз айтып отыр дейді ғой. Енді сол қарындарын ашып қойып тұрып неше түрін сипалап жатады ғой, енді ол емес әрине. Сол жаныңмен, жүрегіңмен, көңіліңмен сен ылғи да мейірімді бол, ана балаң да мейірімді болып өседі деген сияқты. Осындай сонан кейін қарсы отырған адамыңа жаңағындай бір нәрсе тесіліп қарама, егер ол жаман адам болса дейді да, енді балаң соған тартып кетеді дейтін ғой. Сондықтан қорқып бүйтіп жүретінбіз ғой расында да ғой, енді оның бәрі бір шындық бар осының артында.
Сондықтан үлкендердің алдында да киімімізді. Әлгі бала өмірге келеді. Ол баланы әлдейлеп, әдемі әуенмен тербеп, сүйтіп өсіріп, баптап өсірген бала ол жаман болмайды. Ол өсе келе көре, әлгі отбасында қандай әңгімелер болады, соны ести, соны көре біліп, оның айналасы қалай болады, соған байланысты ғой баланың кім болып кетері. Ар жағында ол мүмкін ғалым болып кетер. Кейбір баланы осы баптап тәрбиелеп отқан баланы көрсең, тап-тынақтай түрінен ақ көрініп тұрады. Көзінде тиктей болса да оты болып. Кәдімгі бір өмірге бір құштар, бір кереметтей жанып тұратын балалар. Нәндей балалар титтей. Солар сондай болып тұрады. Соны көргенде ай осы баланың осы болашағы жасынан. Иә, болар бала оғынан дейді қазақ. Ол деген ана іште жатқаннан деген сөзі ғой енді. Тіпті екеуінің қалай махаббат болып қосылып, екеуі қандай ниетте осы ол баланың қалай дейді құрылымы басталғаннан. Иә, ол екеуі енді семья құрғаннан кейін осы отбасы құрады, екеуі қандай күйде, егер ішіп алып біткен бала болатын болса, ол бала бір Аллам біледі, кейін болашақта қандай бала болып өсетінін. Сол енді жаңағы боғынан деген сөздің бәрі содан енді. Өте қарапайым, бірақ өте дана ойлар. Ал енді соның арғы түпкі қаза берсең, жаңағы сөздің түбі шығады. Мен енді алып қосатын болсам, бұл жерде жаңағы іште жатқан кезде ана. Анаға байланысты болып тұр. Егер ана барынша жаңа сіз айтқандай ішінен жүрегімен махаббатымен болашаққа баласының жаңа ішінен ақ құндылы әңгімелер айтып, ертегілер айтып, ішінен ақ өзі жақсы адамдармен кездесіп, тек айналасына жақсы нәрсені айта берсе, ол балаға іштен тәрбие беріле бастайды. Сыртқа оны тек қана материалдық, ана көлік, ана машина, мынандай үй, байлық деген сайын оның барлығы алыстай береді. Балада іште жатқанда тәрбие берілмейді. Ол киімде тұрған еш нәрсе жоқ. Ана жүректің түбінде кішкентай, жүректің түбінде бір нәрсе жатыр да, соны оятуымыз керек. Сондықтан соның барлығы ананың құрсағында. Енді менің әжемнің өзі айтқаны бар. Мен әжемнің қолында өскенмін. Қайнатаңның алдында, әкеңнің алдында бала дүниеге келгенше ішіңді көрсетіп жүрме дейтін. Жауап жүр. Осы тектілік осыда жатады дейтін. Жолдасыңмен мықты бол, жолдасыңмен жаңа сырлас бол. Екеуің жақсы болған кезде үйде бала жақсы болады дейтін. Содағын алған тәрбиеде үлкен мән жатырды. Енді қазір деген бізде дамып кеттік қой енді. Әлеуметтік желіде бар қаншама келіндерді, қыздарды көріп жатырмыз, ішін шығарып алып, суреттерді шығарып, халыққа көрсетіп жатыр. Бірақ ертең оның артында қандай мағына болар екен деп мен кейде психолог болмай жай алып ұшып кететін бар жүрегім. Сондықтан қазір де қазақ халқы, біз ешқандай шетелге, Еуропаға, Россияға да, мына Қытайға да ұқсамаймыз. Біз өте бір Құдайдың бір нұр түскен халықпыз да. Бізде тектілік, даналық, даралық сондай бір жақсы нәрсе бар. Соны біз әлпештеп, мәпелеп, жауып, әлде деп өсірсек, біз Қазақстан мемлекеті, мықты мемлекетке айналатын едік. Сондықтан бүкіл түпкі нәрсенің барлығы анаға байланысты болып тұр. Әке ол сырттан әкелуші, бізге беруші, ары қарай жетілдіруші бізге байланысты. Сондықтан аналар қауымы, үйде отырған аналар барынша үйде отырып қалдым емес, балаға құндылық құюдан, мән мағыналы әңгіме айтудан ешқашан жалықпаңыздар. Жаңа айтып жатқандай ақ, 100 сөздің ішінде бір сөзді бала іліп алып кетіп отырады, сөйтіп сіз қоғамға пайдаңыз тие бастайды. Бәрекелді. Былай дейді ғой, ұлың өссе ұлы жақсы менен, қызың өссе қызы жақсы менен көршілес бол дейді ғой. Жалпы осы хақында да айта кетсеңіздер, өйткені баласы үшін баласының кейін тіпті қазіргі де кезде бар осындай бір жас отбасы, енді баласы дұрыс өсу үшін ата-анасы дұрыс. Енді қазір қалай, қандай оймен естетінін білмеймін, бірақ қызметі дұрыстау, адамдар тұратын жаңағы қалалық нелер бар ғой, үйлер бар мысалға, сол жерлерден үй алуға тырысып, жаңағы жақсы ортада өстін деген сияқты. Оны енді білмеймін, оған мен сарапшы емеспін, дей тұрған менде жақсы көрші дегеніміз ол тек қана байлыққа, басқаға құрылған емес, дұрыс тәрбие беріп жатқан. Осы жайында айтып кетсеңіздер, ұлың жақсы өссе ұлы жақсы менен, қызың өссе қызы жақсы менен көршілес бол дейді. Дұрыс, дұрыс, дұрыс.
Бул жерде көрүш акыс, таңыр акыс деген такырып козголот. Энди ошол жерде көрүшүң менен татуу бол деген. Мен ошо бир кыйса окуганымды айткан, бир мисал ретинде келтирип кетейин. Көрүшүн таңдаган кезде 3 кезеңге бөлгөн да, энди бул жерде. Бирөө жаңа бир көрүшсү бар экен. Бай, бай кубатып турат. Үйүн багалайт. Бирок үйүн багалаганда көрүшүнө келген багасын арзан коюп коёт. Бир үй көрүшсү жаңагы үйүн багалайды, бирок кымбатка коёт. Үйү сондай бир керемет эмес. Сол кезде жаңагы үй сатып алуучу адам айтады ғой. Мына бай тұрат, мына үйді сіз арзанға бағалап тұрсыз да, мынау неге қымбатқа бағалап тұр? Сонда айтады ғой. Мына жерде дейді, бұл жерде адам өсіп өнбейді дейді. Бұл жерде сатып алған адам сараң дейді. Егер жақсы өмір сүріп, бала шағаларыңды осы жерде өніп өстің десең, мына жерде осы үйде ұрпағы өскен, жаңа салтанатты, сарайлы, үйіне қонақ үзілмейтін берекелі үй. Бирок куну осындай болуп тур. Сондуктан өзүң таңдауың сенде дейт да. Сондуктан бул жерде көрүш акыс, таңыр акыс дейт. Энди ата-ананын міндетіне келген кезде ата-ананын кукусу бар жаңагы. Баласын кай орта менен араластырам, ортагы маган ыңгайлы, мынау маган унамайт десе, ата-ананын міндетіне кирет. Эгер бул жаңагы мен баламды дамытуу үчүн мына жака апарам, ошо жер маган унайт десе, ол өзүнө эрки. Сондуктан бирок балансты тагы да айтам, міндетті түрде ұстап туруу керек. Жан жағымен, айналасымен. Бізде бір, енді атын атамай қойын, бір бай тұлғалы жан бар. Баласын өзі бай ортада ұстап, байлармен араластырып, жақсы центрларға апарып, сөйтіп жүргенде, бір мезетте баласын басқа жаққа апарды. Қай жаққа? Осы ауылдың шетіне демалысқа апарды. Баласы ана ортаға бейімделе алмай қиналды. Ертең аяқ асты, анасы, әкесі емес өмірден өткен кезде, бала уже ана өмірге кім басында тағдырын не салған білмейді, бірақ енді ана өмірді қабылдайын десе қиын. Өйткені барға үйленіп кеткен, Сол себепті баланы барынша баймен де, орташа мен де бірдей қалыптастырып үйрету керек деп ойлаймын. Енді менің өзім балаларым ақылы мектепте оқиды, бірақ бір жақтан баланс ұстап тұру үшін ауылға да, үлкен кісілермен араластыруға да, жан-жақты көруге де бірге алып жүремін де, өйткені мына жаққанда күшті, әдемі, жақсы, достар мықты, әдемі киінетін екен, а мына жақта жаңа қарапайым ауылдың қара домалақ балалары деген сияқты болып тұрды. Сол себепті бірде айналасына ата-ана жаңағы балансты ұстап тұру керек деп ойлаймын. Бала қиналып қалмас үшін ертеңгі күні ата-ана таңдау жасаған кезде балаға жаңағыдай қиыншылық туып қалмау керек, алдын алу керек. Осылай менің жауабым. Енді ортаға көп байланысты. Ортаға байланысты. Орта деп отырғанымыз сол енді айналасы ғой енді. Оның жалғыз көршілері ғана емес, оның барған мектепке барғанда тіпті мұғалімге де көп байланысты. Мұғалім қандай қызықты етіп сабақ беретін болса, мысалы менің немерем өз мектебінде оқып жүріп, тілді қазақ тілін үйрену керек болды ғой енді. Ешқандай бір қызығушылық танытпады. Сонан кейін тілге деген кәдімгі оның бір сондай бір жаман көзқараспен қалай деп айтады, керегіне осының деген сияқты қарады. Сол бала енді қазір біз қосымша бір сабақтарға барып жүрміз, бір неге дайындау үшін. Сол жердегі мұғалім, ана бала уже 5-ші класс оқып жүр ғой қазір, соған дейін анандай басқа пікірде болған бала ана мұғалімге барып еді, мына мұғалімнің әрбір айтқан сөзін айтып келеді, тіпті қызығушылық таныта бастады. Сондықтан сол мұғалімге де көп байланысты. Ол мұғалімде оқыған балалардың бәрінің көзқарасы басқаша болады. Мұғалімге көп байланысты, себебі санасына құя беру керек. Үйде айтыла берілсе, айтыла берсе, жаңа ол бай, кедей деген нәрсені өзі сараптай білу керек. Алла оның санасына қойсын бәрінен де. Ол жайдан жай біз оны байды көріп, кедейді көріп, одан өзіне бала түсіне алмайды оны. Оған жол көрсету керек сияқты. Ортамен араластыра беру керек. Араластырғанда сол жаңағы осы анығын кәдімгі теория сияқты айтып, ол осындай, осындай деген. Мысалы біздерде ертегілер бар, қиссалар бар, батырлар жыры бар. Мысалы небір бір екі томдық баяғыда үлкен ертегілер болатын. Біз соның бәрін тауысқанбыз. Өсінгенде оқыдыңыз ба сіз? Оқыдым ғой, қазір енді ұмытын құрап қалдық барлығын. Сол мынандай екі кітап болатын. Бірінші, екінші том деген. Сол қайда кеткенін білмеймін, әйтеуір мен балаларым шет жағасына оқыды. Батырлар жыры ылғи деп қазір де бар үйімде.
Қазір жаңа басылыммен бар, бірақ бұрынғы ескі кәдімгі қалың-қалың сол күйінде алып-алып сон төсекте жатып кешке қарай әлгі шамменен оқып жататынбыз ғой. Енді мынау не шам дейміз? Майшам. Соны майшам демейді ғой, енді қазір мынаны не дейді, электр шам ғой. Сол шамменен енді оқып жататынбыз, былай сонда ұрсатын бізге. Өшір ана светті, шамды өшір, ұйықта деп, ерте тұрасың, сабаққа барасың деп. Сонда иә деп қойып есік жауып аламыз да, қайттан светті жағып қойып, қайттан оқитынбыз ғой. Сөйтіп ұрлап оқитынбыз да. Сол біздің кезімізде сол оқытпауға тырысатын. Талай өзім отырып, қазір кітап оқып отырып, мысалы Абай жолының сондай керемет қызығына түсіп кеткенім сонша талай рет нанымды күйдіріп жібергем. Я табананға нан жабамыз ғой. Иә, ол қасында отырамын ғой, ананың иісі шыққанда бірақ білем ғой. Күйіп атқан кезде. Сөйтіп талай таяқ жегем енді. Ой, сен осы деп таяқ ала жүгіретін апам. Қашатынбыз. Сөйтіп сондай қызықтар болатын енді. Ауылдың қыздарының бәрін ертіп әкеліп біздің үйде огород егеміз біз. Помидор егеміз, жаңа қияр, неше түрлі. Соны кейін апам көршіге, ал енді сенді қыздар ойнай беріңдер дейді, көршіге кетеді ғой, қаймақ сиыр сауамызда қаймақ неге тартамыз ғой, қаймақты алам да жаңағылардың бәрін туырап огородқа барып ортасында отырамыз, жаңағы қаймаққа шылаймыз, балалардың бәрін тойдырамын ғой. Содан әй, мына қаймаққа не болған дейді ғой. Соны қашамыз ғой жасырып, мен емес, мен емес деп. Сондай қызықтарымыз көп болатын бала кезімізде. Сөйтіп өстік енді. Бәрекелді, бізге телеграм желісіне келіп жатқан сұрақтар бар екен. Сәлеметсіздер ма, менің қызым тұйық. Қалай мінезін ашсам болады? Өзіне көп сенет, бірақ дейді Қарағанды облысы Теміртау қаласынанмын деген екен. Бала жас қаншада екен? Баланың жасын жазбаған екен. Егер мүмкін болатын болса, қазір көріп отқан болсаңыз, балаңыздың жасын жазып жіберсеңіз. Не дейсіздер? Қазір көп балалар тұйық болады. Соның кейін мына интернетке қарайды да, қазір телефонмен көп байланысады. Тіпті кісілермен сөйлесу бұрынғыдай біз сияқты ашық жарқын сөйлесу жоқта, мына телефонға қарап үндемей отырып сөйлеу. Соған бұлар әбден дағдыланып алған қазір. Бұрын телевизордан қашырушы едік қой, қазір телевизор жайына қалды. Қазір телевизор қарамайды балалар. Тек қазір телефонға бітіп отырады да, соныменен сырласады, соны үндемей отырып. Бұның өте зияны тиіп атыр балаларға. Оның ішінен талай нәрсе көріп атыр. Сонымен ол тіпті кейбір балалар тұрғаннан телефон, мектепке барғанда да телефон, жатарда да телефон, сөйтеді де келеді де сөйлеуді, анық сөйлеуді ұмытып қалған. Соның кейін мектепте жаңа біз мазмұндама жазатынбыз, шығарма жазатынбыз. Тіл байлығы нашар балалардың. Мен соған көп байланысты деп ойлаймын ол тұйықтығы. Онымен жеке сырласу керек, сөйлесу керек. Соны оны әңгімеге тарту керек деп ойлаймын. Сонда ғана о баланың бір қызығушылық таныту керек қой. Иә, қызығушылық таныту керек оған. Бір қызықты оқиғаларды айтып, сен қалай қарайсың деп. Қазір балалар тіпті айтып атсаң бар ғой, қашат. Жарайды мен деп телефонмен қашат. Телефон тартып алып тұрып, біз кейбірде не аламыз. Қайта-қайта ұрса беруге де болмайды деп ойлаймыз енді. Қазіргі заман басқа. Біздің кезімізде бәрі ондай іш нәрсе жоқ. Жалғыз телевизор, оның өзі бірақ канал. Бір каналда кешкі бір уақытта мультфильм көрсетеді, қалған уақытында кино. Кино егер сүйсетін кино болса бізге көрсетпейді. Бізге көруге болмайды. Көрінгі болмайды. Болмаса ата-анамызбен көріп отсақ, сүйісіп қалса, ата-анамыз тек жастыққа жата кететін, білмей, сөйтіп оның жата қалғанын көріп, біз тұра қашатынбыз. Әні, біз сондай болдық енді. А қазіргілерінде бірге отырып көре береді бұлай қарай. Енді ол өзімізге байланысты енді көп. Иә, жақсы. Мектепке барғысы келмейтін балалар бар. Мектепті жаңағы әртүрлі желілерде тарапта кетті ғой. Мен сендер маған деген барасыңдар, келесің деп айттыңдар. Мен осынша жыл оқиды екенмін ғой деп жылап жатқан балаларды да көріп қалдық енді. Иә. Енді бұл жерде тағы да кеп мәселе тиеді, жаңағындай ұстаздарға да байланысты болып тұрады. Сабақта қазіргі таңда енді ұстаздар көбіне өзіне дамушылық жағынан жоғары ұстаз
жақса деймін, онымен қоса ұстазың да көңіліне қарай, бәрі көңіл күйіне байланысты. Сол себеп баланың сабаққа деген қызығушылығын арттыра түсіру керек. Бала не үшін келмейтін, келгісі келмейтін тікелей жаңағы ата-анасы барып, ұстазбен келісіп, ары қарай өзі де жетелеп демеп жүру керек. Менің алдыңғы жылы 2-ші сынып оқығанда қызым мектепте ұстазды әсер еткен. Жай обычно жай ғана мектепте оқып жүрген кез болатын. Не үшін бармайсың деп ақырын өзім сөйлестім. Ешқандай қызық нәрсе жоқ дейтін. Балалар қазір өте бір қызықты қызықтыру керек та, олар жиі-жиі қызықтыру керек. Сонымен бұл қызбен 5 ай жұмыс жасадым. Жүрегіне жаңағы мына осы кітаптағы ертегілерді айттым, құндылықтарды айттым, далаға шығып алып жаңа гүл теруді, табиғатқа шығып жапыраққа қарауды, табиғатпен сырласуды аштым. Сонымен мұғалімі ауыспайды дегеннен кейін онда басқа мектепке ауыстырайын дедім. Өйткені қызым ана ортаға мүлдем бармаймын деп отказ берді. Сол себепті мен ары қарай енді барып, мен тайталасып ренжіске келген жоқпын. Қызымды басқа осы орта ұнамай тұр, онда қоша қалып барайын деп шақырғанымда жаңағы өзінің ұнатқан ұстазы баланың жаңағы отырып алып сурет салдырады екен. 40 минут жұмыс жасаса 5 минут сурет салдырып, әртүрлі ребустар шешіп баланы ары қарай ынтасын ашқан. Сол себепті ұстаздың да ата-ананың да бұл жерде тағы да міндеті жауапкершілігі артылып тұрады. Сондықтан проблема осыда тұр. Дұрыс. Ал жақсы, енді балаға имандылық тәрбиесін беру бұл ата-ананың тікелей парызы ма? Имандылық тәрбиесіне не кіреді? Мысалға жаратқанын таныту балаға жаратушысын. Көркем мінезді болу, үлкенге құрмет, кішіге ізет деген сияқты. Сыйластық таныту деген сияқты. Құран үйрету, сауап, күнәнің не екенін білдіру, сездіру. Осы қақтан білесіздер. Ең басты нәрсе осы. Енді біздің өзі имандылық дегеннің өзін түсінуім менің өтірік айтқызбау балаға. Шындығын айтып отыру қайда барса да. Сонан кейін таза жүру, таза тамақ ішкенде жаңа айтып отырмыз ғой, үйдегі тәрбиенің бәрі сол имандылық. Өтірік айтпаса бала, тазалық өз бойын таза ұстайтын болса, сонан кейін жаңа үлкенге ізет, кішіге құрмет дегеннің бәрі осы сөздің бәрі сол имандылық қой. Оның бәрін енді ал, Құран үйрететін енді ол көп семьяға өзіне байланысты. Енді ата-анасы егер де Құран оқитын болып, намаз оқитын дай жағдайда болса, егер ол бала да өзі ниеттене бастайды. Оның не екенін, неге үйтіп жатсың деген сияқты оны сұрай бастайды. Сұрай бастайды. Бұл неге осылай? Мен кішкентай кезінде балалар, менің үлкен қызымның Меруерттің балалары сол жаттап өсті балаларды. Енді ақырына келе-келе қазір есі кірді, бірақ түсінеді ғой, барлығын түсінеді. Құран жаттап жүретін, солай жаттап жүретін. Бірақ намаз оқитып айта алмаймын қазір. Дегенмен әйтеуір сол жайлы түсінігі бар. Сонан кейін ылғи да айтып отырамыз, мынаны істеуге болмайды, не үшін болмайды дейді. Сонда болмайтынын түсіндіріп айтамыз. Енді мынаны жеуге болмайды, болмаса мынау қазір басқа бір нәрсе тағам осындай қосылып жатыр деген сияқты осының бәрін ашық айтып отырамыз. Енді балалар жаңағы басқа шошқаның етін жемес екен дейміз үшін осыны неге жеуге болмайды дейді. Оның енді жаңа тарихын айтамыз. Ол адамның организміне мысалы өте, тіпті орыстардың өзі қазір наука дәлелдеп отыр ғой осының. Иә, ғылымның дәлелдеуі бойынша оның етін жеген адамдар бос қалай дейді. Денесінің бәрі бос болып сондай бір, енді оқып жүрміз енді сондайды. Сондай болып өседі екен деген сияқты. Болмаса ол харам дейді. Харам деп айтады оны. Сонан олар тіпті қазір колбаса жемейді, оның оған жаңағындай қосады деген сияқты. Енді сондай айтып қойғаннан кейін ба, ол жоламайды қазір оған. Балаларды үйде ылғи да солай тәрбие беріп отса, имандылық дегеннің өзі тәрбие, имандылық, осының бәрі кәдімгі бәрі бір сөз ғой. Енді былай қарағанда бәрі шынайылық, табиғилық, өмірі өтірік айтпау. Біз менің мысалы әкем, мен тәрбиелеген әкем айтып отыратын, мен әкем тәрбиелеген деген сөзді айтқан себебі мен жастайымда әкем қайтыс болып қалған ғой. Сонда әкемнің інісінің қолында өскен, осы ылғи қызметкер болды. Сонда өтірік айтқан адам ол адам емес, ол бітті, оның болашағы жоқ деп сөйтіп кесіп айтатын. Иә, кесіп айтатын. Өтірік айтпа, қалай да болсын, қалай да кез келген жағдайда сен сабақтан қалмауың керек дейтін. Себебі сен білім үйренуің керек. Егер білімді болмасаң, сен
көрінген жерде жүресің сол кез келген қолыңа тиген жұмысты істеп. Онда қызылшаға барасың дейді ғой біздің жақта. Қызылша. Қызылша өзіретін ғой сол қызылшаға барасың дейді Құдай сақтасын. Жазда барамыз жаңа жеңгеміздің орнына барып қызылша шөбін шабатымыз, өзін теретіміз, әйтер неше түрлі жұмыстары көп қой оның да. Соған қатысатымыз ғой сонда кәдімгі күннің астында. Сөйтіп жүргенше одан да білім алайық, оқиық деп жаңағындай айтып жататынбыз енді. Қазір менде тағы да WhatsApp желісіне сұрақ келген екен. Саламатсыздар ма дейді. Бала тәрбиесіндегі әкенің рөлін айтсаңыздар, әсіресе ол баланың тәрбиесі хақында Көкшетаудан. Ол баланың жасөспірім шағында мінезі өзгереді, ата-ананың авторитеті төмендейді. Сол кезде не істеу керек дейді. Психолог маманын шақырып ақыл кеңес берсеңіздер деген екен. Психолог маман алдарыңыз отыр. Қазір сұрағыңызға жауап береміз. Қазір ғана ойлап отыр едім. Ол туралы тақырып болса деп. Негізінде баланың 1 жастан 7 жасқа дейін кезеңінде анасының толық махаббат әсер етеді. Ананың тәрбиесі үлкен рөл атқарады. 7 жастан 14 жасқа дейін әкенің рөл атқарады. Қазір енді біздің қоғамда әйел де, ер де жұмысқа шығып, ол болмаса тағы да мүмкін болмай кетті. Әйел де кетеді жұмысқа, еркек те кетеді жұмысқа, бала артта қалып қойып жатыр. Соттан мен ең бірінші тәлім тәрбиеге келетін кезде бірінші орында жаңа ұлдың тәрбиесін қолға алатын едім. Өйткені біз ер адамдар арқылы ер адам бірінші сатыда тұрған кезде артында әйелі тұрады. Соттан үлкен тұлға қалыптастыру, мына ел басқаратын мықты тұлғалар қалыптастыру үшін ер балаға қатты көңіл бөлу керек. Енді маған кездесетін ата-аналардың бірі, ұлымды қалай тәрбиелеймін? Бұл ынжық болды, бұл қырсық болды, бұл жаңағындай сөз тыңдамайды, дөрекі болды дейді. Бауыржан Момышұлының кітабы бар, Ұшқан ұя деген. Сол кітабын ата-анасы өзі оқыса, баласына сол жерден үлкен тәлім тәрбие алады. Сол жерде өзінің баланың мінезі, болмысы, бауыржан атамыздың айтып кеткен сөздері ата-ананың мінез көңіліне әсер етеді де. Енді өзім дәл осы арада сіздің қазір сөзіңізді үзе тұрайын. Телефон қоңырауы келіп тұр екен, одан кейін жалғастырамыз. Айып етпеңіз. Қайырлы күн, саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз, тыңдап отырмыз. Саламатсыздар ма? Мен 3 ұлым бар, 1 қызым бар. Аралары 1 жас балаларымның. Жылда бала тауып отырмын, алланың қалауымен аралап 1 жас қой. Сол балаларым бір жаққа қонаққа барған кезде кішкене театр қалау жағымен артынан қалмай ұялам бір жағынан. Ол қалыпты жағдай. Содан кейін телефон байланыс үзіліп кеткен сияқты. Енді бала тәрбиесіне жасана екені көрініп тұр, сезіліп тұр. Бірінен кейін бірі үш бала туып отырмын дейді. Аллаға шүкір етіңіз, Алланың бергеніне шүкір етіңіз. Алла сіздердің разылықтарыңызды алатындай. Бір қыз бар деді. Сондай ма? Әнекей бәрекелді. Бесінші дегесін енді дүниеге. Ал енді не дейміз? Балам ыңғайсызданып қалып жатырмын дейді. Бала жатырқап, соңынан қалмайды. Ол баланың несі, оған ешқандай көңіл бөлудің қажеті жоқ. Керісінше барынша балаға нық сөйлеп, анасы сенің қолыңнан келеді, сен ақылдысың, мен мына жұмысты бітіріп алайын деп нық сөйлеп, жаңа бізде бір мынандай сөздер бар да, кішкене тілді бұрмалап, жаңағыдай енді тя-тя-тя деп сөйлей саламыз еркелепші балаға. Содан кетіп бала одан бетер анасына жабысады. Бала нық сөйлеп, бір жастағы баладан бастап, сен қазір күте тұр, мен мына жұмысты бітіріп алайын, ана апаймен сөйлесіп алайын, сен тыңдай тұр десе, бала түсінеді. Сондықтан оған бір үлкен қағида жоқ баланың бұл мінезіне. Қалыпты жағдай, оның жасында өсіп жетеді. Жоқ, балалар дейді, ыншықтау дейді, жаңа қазір маған режиссер құлағым айтып жатыр. Ол ханым қайтадан хабарласқан, бұл балалар ыншықтау дейді, барған жерде соңынан қалмайды дейді. Ана балалардан басқа балалармен ойнап кету жоқ дейді. Ол қалыпты жағдай. Оған қатты бір проблема түрінде қараудың қажеті жоқ. Ол біртіндеп кейін ортаға қалыптасады. Қайта ортаға апарып, кәне дос болайық, кәне былай ойнап көрек деп, баланы қызықтыруын кішкене ашып жіберсе болады. Тағы да бір ата-ана жазған екен. Саламатсыз ба? Менің үлкен қызым тамақ жемейді, көп сөйлемейді, тұйық мінезді, қорқақ дейді. Жасын жазбайды екен де, балаларын жасын жазса болатын еді. Енді бұл жерде тағы да айтып кететін нәрсе, қазіргі таңда менің басты мақсатым бүкіл жаңағы жас психологтар болсын, мына құндылықтар әлемінде жүрген кезде баланы телефоннан алшақтату.
Сол баягы келет та телефонга кеп тирелет. Негизи телефонду бул курал ретинде барлыгымызга даму үчүн берилген. Баланын тамак ичип отурган кезде сүйлөө үчүн жана тынчтал үчүн берилмеген. Бул технологияны биз жумушумузду жеңилдетүү үчүн берилгенде, бирок көп ата-аналардын басты кателиги балам жылай калса деп бере салады, бала тыйыкталады, аппетити бузулады, көңүл күйү башка жакка ауат, гормондор ауса баштайды. Содан баланы өздө жоголтуп коёт. Типти менин жолдошум өзү психолог болмаса да айтат го. Энди басында бала жыламасын, жыламасын деп берип коюп эт. Энди азыр энди баладан калай алсам деп ата-аналар заргап жүр го. Энди сенин жумушуңду түшүнөм дейтчи. Сен тэ калай алатын биле алмай жүр го дейт. Жасы 10да экен, анасы кайтадан жазып калды. Мен 10 жаштагы балага, бала кез каз керемет кези. Ол баланы айтатын эдим мен кундуктар толтуруу үчүн кыйсага окусун, эртегилер окусун. Кошумча домбыраларга кызыктырат нерсеге чакырсыңчы. Телефонун алуу үчүн жарты саат гана убакыт берүү керек. Ол үчүн башка алимен кызыктыра түшүү керек деп ойлойм. Оон телефонго берилгенден кийин ул балаша ашыктайт. Расында азыр кошумча сабактар өтө көп. Соган берүү керек бала. Ар үйдүн иргесинде дейбиз ба, кабыргасында, төрүндө. Төрүндө домбыра алынып турсун деген бир не тастаганбыз бир өткөндө. Ар үйдүн төрүндө домбыра алынып турсун деп. Алга Нагыз қазақ қазақ емес, нагыз қазақ домбыра деді ғой. Қош шетің бірін қатты, бірін сәл-сәл кем бұра. Нагыз қазақ қазақ емес, нагыз домбыра. Иә, домбыра деп. Бекер айтылмаған сол домбыраға үйір болған бала. Жалпы домбыра, баян, мынау аспаптарға үйір болып, сол қосымша сабақтарды жүргізе білген болмаса, көркем сөз оқу, ән айту, осылардың бәрінде мысалы бір бала, кішкентай бала біз келді. 6 жаста. Бір ауыз қазақша білмейді. Себебі олар шетелде жұмыс істеген екен. Сол баласы келген енді түсінбейді. Қазақша түсінбейді, бір ауыз сөйлей алмайды. Әлгі бала студияға келді. Қазақша ән үйрете бастады. Енді тәй-тәй, анау-мынау бесте болатын бірінші. Қазір 6-ға келді, бір жыл болды. Сол бала кәдімгідей қарамайым деп келген баланы ақырын-ақырын тартып, сен жақсысың деп күніге конфет береміз, алма алып кеп қоямыз, клубника құлпынай алып кеп қоямыз, сөйтіп ананы жеп жүріп, вкусно деп жүретін ғой. Сөйтіп ақырын-ақырын баланы біз бер тарттыңыз. Білдірмей-білдірмей әлгі баланы қазақшаға үйретіп отырмыз. Қазір кәдімгідей қазақша айтады. Сынгейн өзі қызығатын болды. Ана мен телевизорға неге шықпай жатырмын деп байқалды ғой тіпті. Өзінің бәрі кішкене бала ғой енді. Ақырын-ақырын солай бір үйірмелерге бере бергендері дұрыс болар деп ойлаймын. Олардан зиян шекпейді. Әр кішкентай алтын уақытын сол неге домбыраға болмаса жаңа қосымша сабақтарға бөлсе, одан жақсылық көрмесе, жамандық болмайды деп ойлаймын. Ашыла түседі. Иә. Өмірдің өзі ұлы ұстаз екені ақиқат. Дей тұрған менде ата-ана мен баламның алдындағы ата-аналық парызымды атқардым, болдым, міне деп қай кезде ашып айталып, уф деп жүрегін қолына басып қоялат жалпы баланы қай жасқа дейін тәрбиелеу керек? Сіз әлі тәрбиелеудесіз бе? Мен әлі тәрбиелеуде деп айта алмаймын енді, бірақ өзіммен өзі болды ғой, қыздарым үлкен қазір. Балам баласын тәрбиеледі дейсіз. Қазір енді енді КазГУ-ды бітірді екеуі де, магистратураны бітірді. Қазір білдей қызметкер болып жұмыс істеп жатыр. Соның өзінде кәдімгі бүйрегім бұрып тұрады. Жүрегім ауырады, әлгі бір нәрсе болып қалса деп енді ананың жүрегі ғой ол енді. Кішкене ауырып қалса да білдірмеймін деп ойлаймын, бірақ жүрегім ауырып кәдімгідей ұйқысыз түндерім болады. Сондай не болар екен, қалай болып кетер екен, жазылар ма екен деген сияқты да енді. Сол титтей тұмау тисе де қорқамыз ғой қазір өзі. Сонда сөйтіп жүреміз, ол енді өзінің балалары бар ғой қазір. Олар анадан көрі өзінің баласына деген. Мұнда вот өмір табиғаттың заңдылығының өзі қарасаш. Енді меған анда-санда хабарласады сон. Мен олар деп тұрам, ауыл өзінің баласы деп тұрады. Балаларына солай өз тәрбие отыр. Енді мен қазір әже болып, оларды жаңа мектепке апарып болмаса сүйрелеп жүрген жоқпын. Дегенмен жағдайларына қарасып тұрамын. Тіпті қажетті нәрселеріне көмектесіп жатамын. Ал енді көбіне өздері қазір енді естері кірді, бәрі қызметте өздері бір айтады, сен тек өзіңе ғана жұмса, бізге қараушы болма деген сияқты. Бірақ болмайды.
Бәрі ананың жүрегі әрдайым сол баласын ойлап тұрады. Ол үлкен болсын, кіші болсын. Кейбірде ойлама деп ренжіп жатады, ма бізге берме деп. Бірақ бәрі бергін келіп тұрады екен. Енді ол тәрбие емес, енді бірақ кішкентайынан мен үйреніп қалғам ғой сол. Оларға ылғи да бір нәрсесін толықтырып отыру, бір нәрсе әперіп отыру. Сөйтіп ана деген сол енді. Ата-ананың парызы. Парызымызды негізі парыз деген енді ол бір үлкен бір қағида емес қой. Ата-ананың парызы оны өсіріп білім беру, тәрбие беру. Иә, тәрбиесін беру, білімін беру. Одан кейінгі ары қарай өзі ақылы болса, санасы болса, өзі ары қарай жол тауып кету керек. Қашан ата-ананың мойнына отырады. Дегенмен әйтеуір кішкене қазір көп апарып аса сырттай оқытып баланы сырттай оқыған баланы апарып қызметке апарып қойып қоятын болды ғой енді. Қойып қояды да содан жаңағы білімсіз баладан қаншама адам зардап шегіп жатады. Тәрбиесіз баладан қандай адамдар зардап шегіп жатады. Мен соған жүрегім ауырады. Сондықтан балалардың үйде тәрбиеленгені дұрыс. Ал енді баланы үйде тәрбиелеу үшін бұрын 3 жылға дейін отырасың дейтін, оған 3 жылға дейін аштан аш отырмайды ғой. Үкіметіміз қараса екен деп ойлаймын мен. Ең үлкен тақырып осы қазір. Ал енді мұғалімдерге деп осы жала жауып жатамыз, кейбірде осы дұрыс емес деп жатамыз. Мұғалімдердің де баласы бар ғой. Ол да өз баласына қарағысы келеді. Оның отбасы бар. Кешке дейін, ертеңнен кешке дейін мектепте жүреді, кешкілік барып үйінің тірлігін жасайды. Ол қай кезде ұйықтайтынын білмейміз енді. Ертең ерте тұрып тағы мектепке кетеді. Оның жұмысы ол, онсыз тағы аш қалады. Оны да түсінген дұрыс, кейінгі кезде әйтеуір мұғалімдердің бағасын бет айлығын кішкене көбейтіп жатыр. А бала тәрбиесі дейміз. Бала тәрбиесі сол мұғалімдердің қолында болады екен. Неге сол мұғалімдерге біз жағдай жасамаймыз, біздің үкімет? Ал енді барлық мемлекетте дәл біздің тәрбиеде тәрбие жоқ деп ойлаймын. Себебі бірыңғай тәрбиелейді. Бізде мына узкий специалист дейміз ғой. Сол менен мысалы бизнеске баратын болса, жаңа математика, анау мынауларды ғана үйретеді. Сол саланың ғана бірнеше сабақты ғана оқытады. Америкалықтар, англиялықтар солай екен деп естіп, кәдімгі сұрастырып жатамыз барған кезде. Солай кейбір мемлекетте тіпті 50% ешқандай сабаққа бармаған балаларды көрдік. Ол Қытай. Қытайда. Енді қазір ең біздің мемлекет дамитын болса, әлгі 30 елдің қатарына кіреміз десе, тіпті егер де біздің жағдайымыз жақсы болатын болса, сол 30 еліміз то бірінші болып біз тұрар едік деп ойлаймын. Себебі біздің халқымыз дана, жеріміздің байлығы керемет. Сол байлықпенен жаңа ұрлағыштар аз болса, ұрғарларымыздан арылсақ егер, ол енді арыла қоймас, біз соларға Алла нысап берсін. Бәрекелді. Сана берсін. Сол кезде ғана біздің мемлекетіміз ең бай мемлекет болатын шығар деп ойлаймын. Бәрекелді, иә. Демек, сіздің айтқыңыз келетіні ата-ана жалпы ұрлыққа жаны қас, ұрлықты қылмыс деп білетін ұрпақ тәрбиелеу дейсіз ғой. Әрине. Біздің эфиріміздің аяқталуына 4 минуттай ғана уақыт қалған екен. 4 минутта көп нәрсе айтып үлгеруімізге болады. Жас отбасыларға, жас ата-аналарға бағыт бағдар ретінде нені кеңес етесіздер? Алдыңызға талай отбасылар келіп жүрген болар, жаңағы тілазар болып кеткен балаларының, сосын ата-анасын жаңағы ұрғыштайтын да балалар бар қазір. Бір кішкене бала тәрбиесінде олқылықтар кетіп жатқаны ақиқат. Жөні түзу, дұрыс ата-анасын сыйлайтын, өмірге деген құштарлығы бар. Көрсем, білсем, ішсем ғана емес, сезіну, түсіну, әлемді қабылдау, осы қасиеттерді ояту мақсатында жас ата-анаға нені кеңес етесіздер? Өзіме айта берем ба? Психологсың ғой енді сен. Жас ата-аналарға кеңесім мен барынша, негізінде отбасындағы ең үлкен басты мәселе ер мен әйелдің бір-біріне деген махаббаты. Одан шыққан бала ешқашан алысқа кетпейді. Бір-біріне түсініктегі қарым-қатынас.
Одан кийин мына ананын көңүл күйү балага катты таасир этет. Ана дамуушу, ар кез дамуу жүрү керек. Жек гана бир үйдө аймакта эмес, ал жаксы. Мисалы мен бүгүн сизде мен тааныштым, бунун өзү маган дамуу. Арнага чыктым, бунун өзү дамуу. Сондуктан анын баарын бала сезеди. Сондуктан атана китеп окууга барынча куштар болуу керек. Дамуу жүрү керек, көңүл күйү всегда жагындай ар кез позитивдүү балада болуу керек. Сону көрген бала эч кандай жаңагы жаман оңкулук жасамайт. Барынша көңүлдүү көңүл күй абайымыздын өлүңдөрүн, кара өлүңдөрүн жаттатуу, жаңылтпаш, санамактар жаттатуу. Күнүнө бир улуунун сөзү бар. Балама эч нерсе бере алмасам да, бирок айткан өсиетим бар. Күнүнө бир өлүң жаттай берши деп. Сол сыяктуу балаларыбызга сол бир кара өлүңдөрдү айтуу. Одан кийин барынша махабат бири-бирине, түйүспөнчүлүктү орнотуу керек деп ойлоймун. Мына орус керис болгон жерде, жаңагы ренж болгон жерде баланын ичинде өкпө, наздын баары түйүлүп-түйүлүп, эртең экинчи бир жаңа өскөн кезде коомго зыян тийип кетет. Сол себепти биз ар кайсыбыз коомго келген кезде жоопкерчилигибиз үлкөн жогору деңгээлде. Ата-ана жоопкерчилик алса деймин. Эгер эмоциональный болуп турсаңыз, эмоцияга берилип кеткен болсаңыз, сырттан барып бирөөдөн өшүңүз алмаңыз. Барынша психолог менен сырласып, кеңесип, сырыңызды, дертиңиздин баарын чыгарып, үйгө келип, балаларыңыз менен көңүл күй менен жаксы баарлык болгон кезде балаң да көңүл күй көтөрүлөт, мектепте де беске окуйтун болот, айналасында жаксы карым катнашта болот. Менин кеңешим осу. Ата-ана ылгый дамуу жүрүү керек. Э, сол го энди. Өтө дүрүс айтып отурсуң. Сол үйдөгү атмосфера, үйдөгү көңүл күй балага үлкөн асери болот. Ал энди бала өсүп келе жатыр, ал көрмесе билмесе калай өсөт ал. Ылгый да музейлерге, театрларга, биз өзүбүз балаларыбызды айтып театрга апарууга тырысабыз, концерттерге апарууга тырысабыз. Анан кийин жаңагындай көп жерлерге апарып көрсөтүп, типти улага улуу кисилер менен улуу дейтинибиз энди жазуучу, акылды, дана кисилер толуп атыр го элибизде. Солардын баары менен кездешүү. Берекелди Багдат апке, карапайым гана тилиңиз менен карапайым казак айылынын керемет кагыйдаларын мейлинче жеткиздиңиз. Кадырлуу телекөрмөндөр, осы менен эфирибиз аякталды. Биз не дейбиз? Казактын барша асылык касиетин боюна сиңирип өскөн каласаңыз перзентиңиз, ал ул касиеттин ичине не жатат экен? Казактын барша асылык касиети акенин каны менен, ананын сүтү менен, күйдүн күмбүрү менен, жусандын иси менен, саумал исти самалдын леби менен, маданияты менен, адебияты менен дарса керекті. Осы қасиеттер табылсын десеңіз, тәрбиені өзіңізден бастаңыз, аяулы ата-ана. Ұяда не көрсең ұшқанда соны ілерсің дейді. Ұяңыз ұятты болсын. Келесі эфирде жүздескенше.